Мен өзім осы университетте жұмыс істеймін. Жұмыс істегеніме 40 жылдың төңірегі 36 жыл болады екен. Негізгі жұмысымды лаборанттықтан бастағам. Қазір лаборатория меңгерушісімін, ғылыми қызметкермін, кафедра доцентімін, кафедрада сабақ өткіземін. Негізгі осы менің лабораториямда 3 бағытта жұмыс жүреді. Ол өндіріс, өте төменгі температурада пайда болатын сұйықтықтар, оларды біз криосұйықтықтар дейміз. Сұйық азот, қатты сутегі, оны құрғақ мұз деп атаймыз. Мен сондай заттарды өндіреміз. Екінші жағынан мына оқу үрдісі, осы жерде бакалаврдан бастап магистратураға, онан әрі қарай докторантураға дейін білімдерін шыңдайтын жастар келгенде, солар өзінің жаңағы өздеріне қажетті білімін алып әрі қарай өседі. Және осында көп жастар бар, осы білімдерін шыңдап, әрі қарай осында өздерінің ғылыми жұмыстарын жалғастырып жатыр. Сонан кейін соңғы кезде университетте постдок программасы ашылды, ең алғашқы болып университет ашылды. Оны қазір министерствода әрі қарай жалғастырып жатыр. Министерство тағы бастады биылдан бастап. Постдок программасы бойынша биыл 1000-нан жуық грант берілді. Оған қазір жастар жаппай өздерінің документтерін, проекттерін, ғылыми жобаларын беріп жатыр. Осы лабораторияның негізгі бағытының екі бағыты. Үшіншісі фундаменталдық ғылыми бағыт. Төменгі температуралардағы әр түрлі заттардың, көбінде газдардың қасиеттері. Негізгі өте төменгі температураларда, мысалы, қатты заттар, оның ішінде металдар өздерінің қасиеттерін күрт өзгертетін болса, мынау газдар да сол сияқты өте температураға байланысты кәдімгі температураларда білінбейтін қасиеттерін, сол өте төменгі температураларда сол қасиеттерін көрсете бастайды. Міне соның бірі метан, бұл метан криокристалдардың кванттық түріне жатады, кванттық криокристал деп атайды. Метаннан басқа және сутегі молекулалары бар, сутегі заты, оларды өте төмен температураларда өзінің кванттық қасиеттерін, оны макрокванттық қасиеттері дейміз, сол макрокванттық қасиеттерін көрсете бастайды. Міне соны оқу, білу және осының әрі қарай терең зерттеу осы лабораторияда іске асырылады. Бұл лабораторияда қол жеткізген ең төменгі температура бұл 12 кельвиннің төңірегі, 10-12 кельвиннің төңірегі. Ал негізгі жұмыс істеу температурамыз міне осы 12 кельвиннен бастап бөлме температурасына дейінгі температуралар. Міне негізгі лабораторияның жұмыс істеу бағыты осылай. Бұл сұрақ өте қызық сұрақ негізі. Бұны мен риторикалық сұрақ деп те қабылдаймын. Әрине, кез келген бастау ол қандай да бір қиындыққа алып келеді, егер ол бастауға дайын болмаса. Егер фундаменталдық білім, мектептегі білім өте жақсы болатын болса, ондай мамандықтарға, деген осы жоғарғы оқу білім орындарына түсу өте оңай. Ал егер дайын болмаса, әрине қиын. Жүзу білмеген баланы, үйренбеген балаға суға жүзуге жаласың ба деген сұрақпенен бірдей риторикалық сұрақ деп қабылдаймын. Барлық мамандықтар сұранысқа ие деп айтуыма болады. Кез келген мамандық, әрбір мамандықтың өзінің орны бар. Бірақ соңғы кездері инженерлік және информатикалық жағында өте мамандық көп керек. Бұл жерде мамандықтың ішінде маманы да бар осыған. Егер жақсы білім алып, жақсы маман болып шықса, кез келген мамандықта сұраныс өте көп. Ал енді мына техникалық жағынан қарастыратын болсақ, әрине техникалық мамандық бүгінгі күні инженерлік мамандық жетіспеуде. Кез келген орындарында, мына өндіріс орындарында, оның ішінде электроника, жылу физика, сонан кейін негізгі бүгінгі күнгі керек мына физикалық химия жағыда ол мамандықтар өте қапшы бүгінгі күні. Техникалық мамандық бойынша бұл
осы техникалық мамандық бойынша дайындалған студенттер, соны бітірген бакалаврлар жұмыс істей алады. Кез келген өндіріс орындарынан бастап, коммерциялық орындарға дейін жұмыс істей алады. Бұл мамандық универсалды мамандық деп айтуға болады. Енді отына инженерлік, техникалық жағына қарасты. Криофизик дейтініміз бұл өте төменгі температураларда жұмыс істейтін маман, демесон физиктер. Олар криофизик. Крио дейтін нәрсенің қоспа, бұл өте төмен температура деген оғымды береді. Бакалавр дәрежесін алған және мамандыққа байланысты. Егер педагогикалық мамандық болатын болса, әрине олар сабақ бере алады. Университетте сабақ берулеріне болады, бірақ мына негізгі ұлттық біздің университеттерде жоғарғы рейтингі өте жоғары университеттерде сабақ бере алмайды. Бірақ мына әртүрлі профильдік оқу орындарында, мектептерде сабақ беруіне болады. Магистратура бұл бакалаврлық фундаменталдық білім базасын әрі қарай шыңдау. Әрине бакалавр деңгейінде де ғылыми жұмыстар бар, дипломдық. Ал магистратура осы ғылыми бағытына тереңірек ену. Сол себептен магистратура негізгі бакалаврдық алған білімді тереңірек әрі қарай шыңдау негізі. Бұл бүгінгі күні оқу үрдісі үш сатылы ғой. Бұл бакалавр, магистратура және докторантура болып бөлінеді. Міне соның орта шені. Ол енді әрбір ізденушінің талабына байланысты, сұранысына байланысты. Профильдік магистратура әрі қарай докторантураға түсуге мүмкіндік бермейді. Оны мүмкіндік жоқ. Ол үшін қажетті кредиттерді қайтадан оқып, толықтырып, сонан кейін баруға болады. Ал ғылыми педагогикалық магистратурада оны педагогикалық өзінің іс-әрекетін жасауына болады, демесең жұмысын әрі қарай жалғастыруға және ғылыми бағытқа қарай әрі қарай дәлірек айтқанда докторантураны жалғастыруға мүмкіндік береді. Докторантура өзінің кез келген ғылыммен кез келген азамат үшін, кез келген осы ғылыми жұмыспен айналсам дейтін адамдар үшін керек. Докторантураның негізгі бағыты, талабы осы докторантқа осы тек ғылыммен айналысуға, әрі қарай карьера жасауға емес. Әрине ғылыми бағытында карьераға да қажет болуы мүмкін, но негізгі жұмыс бұл действительно ғылыммен айналысу. Ғылыммен айналысу керек. Әрине, бұл ғылыми жол өте қиын, инемен құдық қазғандай. Жұмысты адамнан уақыт және білімді терең талап етеді. Ал ақша жағын, егер жаңағы байу жағын ойластыратын болса, онда ғылымда ондай ойменен жұмыс істеуге болмайды. Онда екеуі бір-біріне сәйкес келмейді. Байу үшін коммерциямен айналысу керек. Материалдық байу үшін, ал рухани байу үшін ғылыммен айналысу керек. Бүгінгі күні мемлекет тарапынан өте көп конкурстар, гранттар бөлініп жатыр. Егер кез келген адамға мүмкіндік бар, егер өзінің ойыңда қандай да бір ғылыми сұрақ әрқашан сізді қызықтырып жүрген болса, және сол жағынан сенімді болса, онда сол конкурстарға өзінің жобасын жазып берсе, ұту сол конкурста грантты ұтып шығу мүмкіндігі бүгінгі күні өте жоғары. Мен жаңа ғана айттым, постдокторанттық программа ашылған, мұны соған да беруге болады. Ол жерде де өзің ойға түйіп жүрген өзің жобаң болса ғылыми, соған жобаңды жақсылап жазып беріп, конкурста ұтып, грант ұтып алуына мүмкіндік бүгінгі күні өте жоғары. Оның үстіне жастарға арналған гранттар бар. Сол гранттар жылына екі рет беріліп жатады. Сол жақтарда мүмкіндік өте жоғары. Бүгінгі күні жастарға арнап ғылыми конкурстарды жиі соңғы жылдары жиі беріліп жатыр. Жариялап жатыр. Соған тапсырса кез келген ғылымменен айналсам дейтін жастардың мүмкіндіктері бар.
жастарға дейтін тілегім бар. Айтатын тілегім шексіз көп деп айтуыма болады. Бүгінгі күні мына әлемнің қойып жатқан талабы әрбір адамға өте күрделі болып келеді күннен күнге. Мына жақында ғана осы соңғы 2-3 жылда табиғи қиындық оны біз пандемия дейміз де әлемдік. Соны өз көзімізбен, өз басымызбен басып өттік, қандай қиын болды. Бұл жерде де осыны жеңіп шығу үшін, осындай ауруды жеңіп шығу үшін, әрбір адамнан, санасы бүтін адамнан талап етті осы әрбір ілім неге бойынша, осында қиындық мәселелерге біліммен келу керек екен. Ғылыми жолда осындай қиындықтарды жеңуге болатынын көрсеттіңі бүгінгі талап. Әрбір мәселе тек білімменен, ғылыммен ғана шешіледі.